Либерияда эбола індетіне қарсы жаппай вакцина егу жұмыстары басталды. Алғашқы сынаққа қатысуға 30 мыңдай тұрғын өз еркімен келісім берген. Дәрі-дәрмек өндіруші кәсіпорындар вакцинаның ек түрін шығарып Африка елдеріне әкелді. Екпелер сынама қолғандықтан әзірге 100% кепілдік бере алмайды. Аталған дәрілер аурудың бетін қайтарғанмен қауіпті дерттен толық айықтыруы екіталай. Дегенмен тәжірибелік сынақ нәтижелері көңілден шықса, вакцина өндірісін ұлғайту көзделуде. Еске салсақ, эбола індетінің таралуынан Батыс Африка елдерінде 9 мыңға жуық адам көз жұмды.